Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде Жетісу адалдық алаңы хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қарасай ауданы әкімінің орынбасары Сансызбаев Дулат Мұратұлы. Дулат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз. Енді сұхбатымызды ел амандығын сұраудан бастасақ, жалпы Қарасай ауданы халқының қала ахуалы қандай? Әлеуметтік экономикалық жағдайы қандай деңгейде? Енді бірінші Қарасай ауданы бойынша сұхбат бере кетейін. Оның 1929 жылы құрылған орталығы Қаскелең қаласы, үлкен мегаполис Алматы қаласының жанында орналасқан. Қазіргі кезде 11 ауылдық округ бар, оның біреуі Қаскелең қаласы, 47 ауылдық елді мекен бар, 280600-дей халқы бар, өнеркәсіз дамыған аудан. Ол жерде қазіргі мына шығыс-сыртқы миграцияға байланысты аудандың қазіргі өзіміздің есебіміз бойынша 350-400 мыңдай халық тұрып жатыр. Оны біз мына таңертеңгі мына Алматы қаласына кіретін кептелістерден, мына ауылдық елді мекендерден шығатын жеңіл автокөліктерден, мына автобустардан біліп отырмыз. Енді келесі жылы мына ұлттық санақ болған кезде, сол кезде өзі нақтылай жатар. Енді мына қазіргі сыбайлас жемқорлыққа қарсы айтатын болсақ, Қарасай ауданы бойынша іс-шаралар Қазақстан Республикасының заңының 2015-2025 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясын іске асыру жөнінде және мына көлеңкелі экономикаға қарсы жұмыс атқару іс-шаралары бойынша жоспар бекітілген. Бұл жоспар Қарасай ауданының әкімінің жаңағы ведомстволық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-шаралар әкімімен бекітілген. Оның жоспарлары аудандық мәслихаттың шешіміменен жаңағы келісілген. Бұл жөнінде жаңағы аудан әкімінің интернет ресурстарында сыбайлас жемқорлыққа қарсы бөлім, заң бөлімі жұмыс атқарады. Ол жерде болып жатқан жұмыстар, ақпараттар, есептер күнделікті мына интернет жүйелеріне, одан кейін мына ақпарат газеттерден, аудандық газеттерден шығарылып көрсетіп отырылады. Бұл сияқты жаңағы аудан әкімінің қазіргі мына Жетісу адалдық алаңына сәйкес аудандық әкімшіліктің ғимаратының бірінші қабатынан жаңағы open space форматында бөлмелер ашылған. Ол жерде аудан әкімі, аудан әкімінің орынбасарлары, бөлім басшылары халықты қабылдап, сол жерде жаңа арыз өтініштерін қабылдап, өзінің жұмысын атқарып отырады. Және де мына бүткіл бөлімдерде, мына басқа әкімшіліктерде сенім телефондары, содан кейін арыз шағым түсетін жаңағы жәшіктер, жұмыс істеп тұр. Әдеп кодексінің мәтіндері ілінген. Мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі осы үстіміздегі жыл бойынша 18 қылмыстық іс тіркелген деген мәлімет берді бізге аудан бойынша. Оның ішінде бір мектеп басшысына байланысты да бір жаңағы қылмыстық іс бар екен. Енді ол туралы қазір осы интернет ақпарат жүйелерінен де айтылып жатыр. Енді оны көбісі мына именно осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы 4 іс қазір бізде соттың қарауында болып жатыр. Енді сот өзінің әділ шешімін береді. Енді ары қарата бұл бөлімдермен бәрімен де жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Былтырғы жылы осы облыс әкімінің Амандық Апасовичтің тікелей қолдауыменен Шамалған ауылында Үшқоңыр жаңағы сервистік әкімшілігі ашылды. Ол жерде Үшқоңыр адалдық алаңы атты жаңағыдай open space форматында бөлмелер ашылды. Бұл халық, бұл жаңағы мемлекеттік қызметкерлердің біліктілігін, жаңағы білімділігін арттыруға көп көмегін берді. Халықтар келіп сол жерден өзінің керекті жаңағы өзекті мәселелердің барлығын келіп жаңағы қолдау көріп жатыр. Ол жерден жаңағы интернет жүйелері арқылы көрсетіледі. Ол жерде жаңағы адам мен адамның арасындағы контакт дейді ғой, соны болдырмау үшін жаңағы кабинеттерде отырып ашық түрде барлығы талқыланып осындай жұмыстар атқарылып отырады. Енді бұл сыбайлас жемқорлыққа күрес ең бірінші ел болсаң десең бесігіңді түзе дейді ғой, оған қоғам болып бәріміз атсалысуымыз керек. Бұл үй кезінде де, одан кейін мектептерде де бізде көп үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Бүткіл мектеп директорларының барлығы ғимараттарының бірінші қабатында орналастырылған. Оның ішінде 9 мектеп директоры қазіргі жаңа open space форматында жұмыс жасап жатыр. Қабырғасы әйнектен дейсіз ғой? Әйнектен, қабырғасы әйнектен, ашық түрде сондай халыққа қабылдауына
ыңгайлы түрде сондай нелер жұмыстар атқарылып жатыр. Дәл қазір ауданда қандай проблемалар бар, қайсысы шешіліп жатыр? Бірінші енді мен ауданымыздың ана экономикасына тоқтала кетейін, жаңа алғашқыда сұрақ бердіңіз ғой. Бұл Қарасай ауданының жаңағы экономикасы дамыған аудан Алматы облысындағы мына көп өнімдердің 1/3 осы Қарасай ауданы береді. Бұл жерде өнеркәсіп өнімі өте жақсы дамыған. Осы 9 айдың ішінде бізде 245 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Былтырғы жылмен салыстырғанда 23 миллиард теңгеге артық орындады. Нақты көлем индексі 111% беріп отыр. Бізде ірі 18 жаңағы кәсіпорын жұмыс атқарып жатыр. Оның 16-сы сапа менеджменті бойынша, 6 жүйе құрушы мекемелер. Бұл жерде де өте көп жаңағы инвестиция саясатта осыған ұштарласып отырады. Осы 9 айдың ішінде 82 миллиард теңгенің инвестициясы құйылды. Бұл жерде жаңағы айтып отырған біздің жаңағы кәсіпорындар осы Елтай округінде көбінесе шоғырланған. Бұл жерде электр қуатының басымдылығынан қазір олар кішкене өсе алмай отыр. Сол себептен биылғы жылы осы қаңтар ақпан айларында Батан подстанциясы ашылды. Оны Самұрық қазынаның тікелей қаржысына салынған болатын. Одан кейін сол көкөзек подстанциясы уже жұмысын бастағалы тұр. Оны жекеменшік серіктестік әріптестік ретінде АЖК компаниясы ұтып алды. Қазір жаңағы сметалық құжаттамаларын рәсімдеп жатыр. Мемлекеттік жаңағы сараптамадан өткізіп сол бітсе мына біздің Елтай жақтағы өндірістік жаңағы нелер ары қарата дамиды деп ойлаймын. Бұл салада және ауданымызда жаңағы айта кеттім ғой, миграцияның есебімен де халықтар өсіп жатыр деп. Облысымызда жаңағы 160 мың шаршы метрдің үйі тапсырылды. Оның өзі инвестиция саласында көп әсері бар. Где-то 30 миллиард теңгенің құрамында осындай нелер қаржы түсіп отыр. Бұдан бөлек жаңағы ауыл шаруашылығы жөнінен де 45 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Бұдан бөлек мына тауар айналымы дейді, тауар обороты, ол да 9 айдың ішінде 100 миллиард теңгенің жаңағы тауар айналымы болды. Ол да біз мына облыстың 1/3% беріп отыр. Енді бюджет саясаты бойынша былтырғы жылы 19 жылы 71,5 миллиард теңгеменен мемлекеттік бюджетті орындаған болатынбыз. Биыл біз 9 айдың ішінде 51 миллиард теңгенің салығын жинадық. Бұл өткен жылдың көрсеткішіне қарағанда 101,3%-ға артық орындалып отыр. Және мына шығыс жағы биылғы жыл 54 миллиардқа жетті. Оның ішінде жаңағы ең мәселе әлеуметтік сала, мына білім саласына бөлінген 28 миллиарды. Одан бөлек мына мемлекет жағынан бағдарламалар бар. Өзіңіз білетін мына нұрлы жол сияқты нұрлы жол бағдарламасында биыл бізде 14 жоба мақұлданып жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек ауылым ел бесігім деген осы екі ауылға жаңағы 4 жаңағы жоба жұмыс атқарып жатыр. Нақты не жасалады жүрді ауылда? Қазір мына нұрлы жол бағдарламасы бойынша Қарлығаш ықшам ауданында 50 қабатты тұрғын үй биыл салынды бітті. Былтыр 40 қабатты үй салынған болатын. Ол жаңағы мемлекеттік бағдарлама 7-20-25, 5-10-20 бағдарламасы бойынша бүгінгі күні іске асып жатыр. Одан бөлек Өмірзақ ықшам ауданы ашылды. Бізде IT ауылына қарасты. Ол жерде 520 пәтерлі 130 таңхаус үйлері салынуы басталды. Биылғы жылы 100 үйі басталып, 50 үйі осы қараша желтоқсан айларында іске беріледі. 50 үйі, оның 30-ы жаңа көпбалалы аналарға. Қалған 50 үйі келесі жылы бітеді. Одан бөлек жаңағыдай оның инфрақұрылымдары бар, оның жаңағы абаттандыру жұмыстары бар, ондай жұмыстары жүргізіледі. Және де мына Шамалған ауылында 20 жалгерлік үй салынып жатыр. Ол да жұмысын бастады. Жаңағы абаттандыру жұмыстары бар. Бұнда біз келесі жылдың сол наурыз сәуір айларында жоспарлап отырмыз беруге. Жаңағы ауылым ел бесігім дегенді айтып кеттім. Бұл жаңағы екі ауыл мақұлданған. Бұл жерде жаңағы 4 жобамыз бар. 4 жобамыздың жаңағы 250 балаға арналған оқу өндірістік комбинатының тозығы жетіп тұрған болатын. Сол қазір күрделі жөндеуден өтіп осы айдың аяғына дейін қолданысқа беріледі. Және екі көше орташа жөндеуден өтіп жатыр. Ол да бітті. Екінші Іргелі ауылында 4 жоба жол,
Ол жаңа орташа жөндеуден өтіп жатыр және электр жүйелері тозығы жеткен болатын, соны қалпына келтіру жұмыстары, жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Одан басқа жаңа өздеріңіз де осы биылғы жылғы дағдарысқа байланысты Алматы облысы 109 миллиард теңгенің көлемінде жаңағы жұмыспен қамту жол картасы бойынша қаржы бөлген болатын. Оның ішінде Қарасай ауданында қалған жоқ, оған да қаржы бөлді. 68 жоба жобаланып 112'de 4 миллиард теңгенің көлемінде қаржы бөлінді. Оған ауыл аудан жұмыспен қамту есебінен 996 адам жұмысқа тартылды. Әлде болса бұл жұмыстар ара-арта жалғасады. Бұл жұмыстардың енді үлкен-үлкен жобаларын атап кетсем, әлеуметтік сала Қарасай ауданында көп жаңағы адамдардың көбеюіне байланысты. Оның ішінде жаңағы екі жоба жаңағы дәрігерлік амбулатория салынып жатыр. Мына іргелі ауылында 100 адам келушіге, мына Долан ауылында 25 келушіге. Былтырғы жылы Батан ауылында бюджет есебінен салынған болатын. Сол облыс әкімінің қолдауыменен 25 адамға. Одан бөлек мына білім саласында да қомақты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Дегенмен де халықтың саны күрт өсуіне байланысты жаңағы 3 ауысымды мектептер бар. Әлі де бар, иә? Әлі де бар. Оны жаңағы 12 мектеп бар ауданымызда. Соны биылғы жылы уже 2 мектеп осы қыркүйек айына дейін қолданысқа берілді. Біреуі Жібек жолы ауылындағы Алтынсарин орта мектебіне 600 орынға арналған жапсары жай құрылысы. Екінші Айтей ауылында сондай жекеменшік серіктестік әріптестік арқасында мектеп салынып, биыл қолданысқа берілді. Қазіргі таңда екі мектеп салынып жатыр. Ол жаңағы Батан ауылында 450 орындықтық, одан кейін Шүштерек ауылында 600 орындықтық. Тағы да 4 проектіміз уже дайын тұр. Уже облыстық бюджет комиссияға ұсынысымызды беріп қойдық. 4 мектеп жаңа құжаттамалар жасалынып жатыр. Екі мектеп, оның біреуі осы жұмыспен қамту жол картасы бойынша Қарасай жаңағы Қарлығаш ықшам ауданына өсуіне байланысты 1,5 орындыққа осы қазір конкурстық жұмыстары жүріп жатыр. Бір мектеп, мына Асыл Арман тұрғын үй кешені бар, өздеріңіз білесіздер, 20 мыңға жуық халық тұрады. Сол жерде қазір подушевое финансирование дейді ғой, жаңағы басқа бала басына шаққанда деген бағдарлама бар қазір. Былтырдан бері жұмысын бастағанына сондықтан 3 шақты келісім бар. Мердігер, жаңағы білім министрлігі, осы Қарасай ауданы әкімдігімен 2000 балаға келуші сондай мектеп құрылысы басталды. Одан да бөлек биылғы жол картасы бойынша 2 мектеп күрделі жөндеуден өтті, ол қолданысқа берілді. Енді 5 мектеп қана қалды бізде. Оның 2 мектепінің қазір құжаттамасы экспертизадан өтіп дайын тұр. Онда ұсыныс бердік. 3 мектеп жаңағы құжаттамалар жасалынып жатыр. Дулат мырза, осындай жобаларды алдын ала бекіткен кезде, жалпы мына бюджетті бөлетін кезде халықтың ұсынысын тыңдайсыздар ма, тұрғындармен ақылдасасыздар ма, қалай жүреді жалпы? Өте дұрыс сұрақ. Бұл аудан әкімдері халықтың алдында есеп береді. Осы қаңтар, ақпан айларында, өздеріңіз облыста білесіздер, өте жақсы бір бағдарлама бұл іске асырып жатқан жұмыс. Сол кезде аудан әкімі, біз орынбасарлар, бүткіл сұлу жобалар бар. Әр жаңа 47 округті біз бәрін айналып өтеміз. Сол жерде халықты жинаймыз. Соның жаңағы жақсы айтып жатқан стилингистерге рахметін айтып жатқандар бар. Және стилінбей жатқан жұмыстар бар. Солардың барлығының жаңағы сұрақ талаптарын барлығын жазып алып, сол бойынша біз келесі жылдардың жоспарларына қойып, бұнда өзімізде ауданда дорожный карта дейміз. Сол жасап, сол бойынша ол бірақ күнде шешілмейді ғой. Оның бірінші жылы қаржысы құжаттамаларын жасауға кетеді. Одан кейінгі жылы жаңағы өзінің кезегін күтеді қаржы, жаңағы республикадан облыстан бөлінгендіктен. Содан кейін сол жұмыс сол бірінші, екінші жылдары сол атқарылып жатады. Ондай жұмыстар өте көп. Жаңағы былтыр осыдан 18 жылы облыс әкімі есеп берген кезде мына Елтай округінде бұрын жекеменшікке өтіп кеткен мәдениет үйі бар болатын. Соны халықтың сұрауы бойынша облыс әкімі амандығы басшысы қаржы бөлініп, соны сатып алып, соның проект сметная документациясын жасауға қаржы бөлген болатын. Сол биылғы жұмыспен қамту жол картасы арқылы бітіп жатыр. Бұл Елтай ауылының округінің адамдарының рахметі шексіз облыс әкіміне. Енді өзі келіп ашса деген ұсыныс берілген, енді оны әкім өзі сөйлесе жатар. Сондай жұмыстар атқарылып жатыр. Одан да бөлек жаңа айтып кеттім, әлеуметтік сала бойынша
su керек, жаңа жарық керек, жол керек деген сияқты бағдарламалар бар. Биылғы жылы 6 жобаға, 6 ауылға су салынып жатыр, күрделі жөндеуден өтіп, жаңғыртудан өтіп жатыр. Оның біреуі, 4-теуі биыл, 5-теуі биыл бітеді, біреуі келесі жылы мамыр айына дейін бітеді. Одан бөлек бір үлкен бізде жоба бар. Оның жаңағы заказчигі КВР дейді ғой, комитет водным ресурсам. Үлкен жоба жасалған. Ол мына біздің Қаскелеңнің жоғары жағында Южный Казачка Қаскеленка деген өзендерінің бойынан алып кеп, уже былтырғы жылы Қаскелең қаласының жоғары жағына орнатты. Биылғы жылы Қаскелең қаласына уже суын тартып жатыр. Осы декабрь айларында бітуі керек. Одан қоса 23 елді мекенді сумен қамтамасыз ететін Қаскелең қаласының жоғары жағындағы Долан, Улан, Жалпақсай, одан ар жағындағы Мерей, мына жағынан Жамбыл, Батан, жаңағы Қошмамбет дейді, мына жағынан Айти, Құмарал, Құмтаға жаңағындай Еңбекші деген ауылдар. Су толығымен жеткілікті болады дейсіз ғой. Сонымен осы 22-23 жылдары уже сумен толық қамтамасыз етуіміз керек. Төменгі региондар бар, жаңағы айтып отырған Елтай, Шамалған округтеріне. Оларға қазір құжат сметалық құжаттамалары дайындалып жатыр. Ол да енді алты қаржы болса бюджеттік комиссия ұсынысымыз енгіземіз. Одан бөлек кәріз жүйелерінде тозығы жеткен жерлер бар. Ол жынды үш жобамыз биыл осы жұмыспен қамту жол картасы бойынша биылғы жылы аяқталады. Абаттандыру жұмыстары да жүріп жатыр. Аудан бізде биыл үлкен үш жоба болды. Абаттандыру, ол Асыл Арман тұрғын үй кешенінде үлкен жұмыстар жасалынды. Ішінде жаңағы кішкентай балаларға тиімді ойнайтын нелер, футбол, волейбол ойнайтын, халықтың кешке жақын жұмыстан келгенде демалатын орнына айналды. Одан бөлек Райымбек округінде сондай жұмыстар жүргізілді. Одан кейін мына Шамалған ауылында, Шамалған өзенінің бойында үлкен жаңағы саяжай ашылды. Оған шамалғандықтардың рахметі шексіз. Сол жерде барып балалар да ойнайды, үлкен адамдар да, жастар да сол жерде қыдырып демалуына көп-көп мүмкіндіктер бар. Ауданның тура жанында Алматы тұр, үлкен мегаполис. Енді жасыратын жоқ, тұрғындардың бірталайы сол Алматыға жұмысқа барып келеді. Осыған байланысты екі ортада көлік кептелістері де болып жатады жиі. Қазір осы мәселелер қалай шешіліп жатыр? Сұрағыңыз өте дұрыс. Қазіргі кезде мына Алматы Бішкек тас жолында мына Алтын Орда базарының жанында үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мына ол несі Қазавтожол мекемесі. Қазавтожол мекемесі осы бұрын екі полосадан төрт полоса болатын. Қазір бес полосадан он полосаға жетеді. Сол жұмыстар былтыр 18 жылдар басталған болатын. Биылғы жылы енді біраз жұмыстар аяқталады. Ол жаңағы екі шетіндегі жолдар тек келесі 21 жылға мост бар, соның жанында өтетін жаңағы немен Абай менен Іргелінің ортасын қосатын мост сол келесі жылға. Одан Асыл Арманнан осы жолға қосылатын тағы бір мост бар, көпір. Сол соңы тағы пешеходный мост бар болатын, Райымбек округына өтетін. Олар келесі жылға бөлінеді. Бұдан басқа да мына агломерация аймағына кіреді Қарасай ауданы толық 100%. Бұл Алматы мен соған жақын аудандардың арасындағы қарым қатынасы. Бұл бойынша өткенде ауданымыздың әкіміне Алматыдан бір мердігерлер келіп кетті. Ол Алматы қаласы менен Сағынтаев менен келісіліп жасалынған жоба екен. Ол жаңағы мемлекеттік серіктестік аясында жүргізіліп жатқан, ол жаңағы ЛРТ дейді, екі рейсный трамвай. Бұл жаңағы Алматы қаласынан біздің Қарасай ауданының Барыс базары бар, соғанға дейін келеді. Жақсы, трамвай. Одан кейін арғы Талғар Еңбекші қазақ аудандарына барылады. Сондай жоба қазір трассировкаларын жасап жатыр. Сондай жолдар болса біздің жаңағы көптеген мәселелеріміз шешіліп жатыр. Онымен қоса да қазір Бакат дейді, үлкен Алматы айналмалы жолы құрылысы басталды. Оның 27 шақырымы осы біздің Қарасай ауданында. Биылғы жылы 11 миллиард теңгеге қаржы бөлініп жұмыстар жасалып жатыр. Оның жаңағы мердігері түріктің компаниясы, олар жұмыстарын сол 2021-2022 жылдары аяқтайды. Оны жұмыстың сапасын сіздер бақылайсыздар ма, жоқ министрлік қарап отыра ма? Оны Қазавтожол мекемесі бақылап қарап отырады. Оның заказчигі сол несі технадзор солар бар, сол мекемелер қадағалайды. Бұдан бөлек өздеріңіз былтыр білесіздер, мына Жібек жолы ауылында бір көлік қақтығысы болды ғой, жаңағы пойыз бен автобустың нәтижесінде өкінішке орай жүргізушісі қайтыс болып кетті. Жасалды ғой деймін үстіне өтетін. Ол қазір облыс әкімінің тікелей қолдауыменен сол жаяу жүруші көпір ашылды. Биылғы жылы өткенде тамыз айында облыс әкімінің өзі келіп ашты.
Ол жер жаңа халыққа ыңғайлы, ішінде лифтісі бар, оның жанындағы абаттандырылған, абаттандыру жұмыстары бәрі жүргізілген, охранасы бар, сондай жұмыстары бар. И бұдан бөлек, оны айналып өтетін жол салынып жатыр. Бұрын ондай елді мекеннің ішімен емес, айналып өту жұмыстары. Оны да жаңағы заказчик Қазавтожол мекемесі жұмыстарын бастап кетті. Бұның ұзындығы 7,5 шақырым. Оның 4,5 шақырымы Қарасай ауданынан өтеді. Уже ішкі жолдардың барлығы жасалды. Темір жол айналып өте ме сонда? Жоқ, ауылды айналып өтеді. Ауылға кірмейді, темір жолдың үстімен өтеді. Бірақ ауыл, бұрын ауылдың ішімен өтеді, ол республикалық маңызы бар жол еді ғой. Сол бойынша жаңағы қазір ауылды айналып өтеді. Яғни автокөліктер айналып өтеді. Автокөліктер айналып өтеді. Темір жолдың үстімен өтіп кетеді ғой. Сондай көпір салынып жатыр. Сол одан да басқа жолдар бар бізде аудан көлемінде. Енді ауданның ішіндегі жолдарды сіздер өздеріңіз бақылайсыздар, иә? Енді аудан бойынша 1436 шақырымдық жол бар. Оның ішінде ауданаралық жол 1115 километр. Биылғы жылы жаңағы нұрлы жолымыз бар, ауыл ел бесігі бар. Сол жаңағы қазіргі дорожный карта занятости бар ғой, жаңағы жұмыспен қамту орталығы арқылы 2,3 миллиард теңгеге қаржы жұмсалып, ауданымыздың 52,9 шақырымы осы орташа жөндеуден, күрделі жөндеуден, ағымдық жөндеуден өтіп жатыр. Ондай жолдарды біз күнделікті бақылаудамыз. Жалпы мына ауыл халқы қазір азайып жатыр ма, жоқ көбейіп жатыр ма? Ауылдағы жағдай қалай қазір? Ауылдағы жағдайлар бүгін күннен күнге көбейіп жатыр. Біз енді Алматының жанындамыз ғой, сондықтан және Алматының айналдыра орналасқан. Сондықтан ол жаңағы қай жағынан алсақ та ол халық күннен күнге көбейіп жатыр. Әсіресе қазіргі мына Райымбек округының өзінде 38 мыңға таяу адамдар тұрады. Соның көбісі Алматы қаласында Алтын Орда базарында істейді. Іргелік округында 28 мың деп айтып отырмыз ғой. Қаскелең қаласының өзінде де 60 мыңдай халық жұмыс істеп отыр. Сондықтан жаңағы қала ауданымыздың қала қуатының жақсылығына байланысты шығар. Енді Алматы қаласының жанындағы мегаполистің жанында орналасқаннан кейін Алматы қаласына қатынап істеуде дұрыс болғандықтан. Ауылда жаңағы маман тапшылығы бар ма? Маман тапшылығы да жесір көп керек. Көбінесе құрылыс саласында қазір мына энергетика саласында көптеген маман тапшылықтары бар. Енді ол бойынша да мұғалімдер, дәрігерлер де. Мұғалім дәрігерлер де бар. Биыл енді дәрігерлерге арнап біз үш үй сатып алып бермекші болып жатырмыз. Ол да облыс әкімінің тікелей қолдауыменен мұғалімдерге де беріп жатырмыз. Биылғы жылдың өзінде, былтырғы жыл мен биылғы жылда 53 көп балалы отбасына үйлер бердік. Енді бұл жұмыстар күнделікті тапсырып жатыр. Мына жетім балалар көп бізде ауданымызда. Не бар ғой жаңағы балалар үйі, олардың бәрі шығады да біз Қарасай ауданынан келіп кезекке тұрады. Сондықтан да кезекте тұрғандардың саны өте көп, 800-ден астам жетім балалар кезекте тұр. Ол бойынша қазір көптеген бағдарламалар бар. Бақытты отбасы деген 7-20-25 бойынша биылғы жыл мына облыс әкімінің көмегіменен 47 миллион теңгеге жаңағы сертификат алып бердік. Ол бойынша жаңағы бақытты отбасы менен жаңағы 7-20-25 бағдарламасы бойынша жаңағы адамдарымыз үйлерін алып қуанып жатыр. Сонда басқа жұмыстар көп. Қазір жеке меншіктердің жағынан да мына Қарлығаш ықшамауданында мердігер жаңағы Елеман деген фирма 64 үйді осы тағы да іске қосты. Тағы да 64 үйі дайын тұр осы. Желтоқсан айында береміз деп отыр. Сондықтан жұмыстар жалғасуда. Ал Атауа жары деген бар. Жалпы халық саны да өсіп келе жатыр. Соған байланысты әлеуметтік мәселелер де көбейіп жатыр. Көбейіп жатыр. Енді істелініп жатқан жұмыстар да аз емес, істелінетін жұмыстар да көп. Сондықтан оның барлығы жоспарлы түрде алдағы уақытта барлығы шешімін тауып жатады. Оған біз бүткіл жаңағы 232 мемлекеттік қызметкер дейміз ғой, соған қызмет етіп жатқан сол бәріміз күндіз түнде сол халыққа қызметімізді жасап жатырмыз. Дулат мырза, көп рахмет студиямызға келіп, осы Қарасай ауданы бойынша көптеген жаңалықтарды естіп жатырмыз, иә, халықтың хал ахуалымен таныстырып жатсыз. Қуаныштымыз, жетістіктеріңіз, жаңалықтарыңыз көп болсын. Қадірлі көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Қарасай ауданы әкімінің орынбасары Дулат Сансызбаев болды. Ал біз сіздермен қоштасамыз, келесі Жетісу адалдық алаңында жүздескенше амандық болсын.